Үкіметтік емес ұйымдарды мемлекет қолдайды, себебі олар әріптесіміз. Үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимыл жөніндегі үйлестіру кеңесіне премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев осылай деді. Аталған кеңес елімізде 2005 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Осы аралықта көкейкесті мәселелерді талқылап, көптің ойын көтеретін маңызды диалог алаңына айналды. Бұл басқосуда аталған ұйымдар үшін грант пен сыйақы бөлу, ар намыс кодексі мен әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуға қатысты азаматтық альянстың ұсыныстары талқыланды. Ал отырыс соңында өзара іс-қимыл тәжірибесін жетілдіру және әлеуметтік салаларда азаматтық бастамаларды іске асыруға қолдау көрсету туралы тиісті құрылым басшыларына нақты міндеттер жүктелді. Из тех, кто сегодня и блоги связи, к сожалению, сегодня работают. Ең негізгісі, біз бір-бірімізбенен әріптесіз есебінде, осы мемлекеттің азаматтары есебінде, и тағы да қайталап айтам, барлығымыздың ойлап жүргеніміз бір нәрсе, осы халқымыздың тұрмысы мен әл-ауқаты жақсы болсын, еліміздің ішінде бірлік, ынтымақ болсын деген мақсатта.